Бүгінгі сабақтың тақырыбы – кеңістікте бағдарлау және допты беру дағдыларын дамыту. Сабақтың мақсаты – түрлі дене жаттығуларын орындау барысында қозғалыс комбинацияларын жалпылау және жетілдіру. Дене жаттығулары аясындағы баламаларды құрастыру және құрылымдылық тәсілдерін қызметін тиімділеу әдістері мен ережелерін көрсету. Сәлеметсіздер мен құрметті оқушылар, бүгін біздің дене шынықтыру сабағында сабақтың тақырыбы кеңістікте бағдарлану және топты беру дағдыларын дамыту. Енді біз ең бір сабақты бастамас бұрын біз денемізді қыздырып аламыз. Ол үшін біз бір минуттық орнымызда жеңіл жүгірісті жасаймыз. Мен қазір сіздерге көрсетемін. Бір минут жүгіреміз, осылай тоқтамай ақырындап бір орнымызда. Енді жай жүгірмей қолымызды алға сүйреп жүреміз, ол жақ қолымызды алға. Енді сол жақ қолымызды алға. Енді екі қолымызды алға сүйреп жүреміз. Тоқтамаймыз. Енді қолымызды артқа сүйреп жүреміз. Тағы қайталаймыз, алға сүйреп. Айталаймыз, алға сермек. Енді бір орында тоқтама жүреміз бір минут. Болды, тоқтаймыз. Кейімізді аламыз. Енді бір орында тұрып, жалпы дамыту жаттығуларын жасаймыз. Аяғымызды екі деңгейімізге қоямыз. Бастаймыз. Басымызды айналдырамыз. Солға 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуды 3-4 рет қайталап жасаймыз. Енді келесі жаттығуымыз қолымызды иығымызға қоямыз. Алға 2 рет, артқа 2 рет. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, келесі жаттығуымыз, белімізді айналдырамыз, аяғымыз екі деңгейімізде, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Бұл келесі жаттығу жасаймыз. Оң жақ қолымыз, оң жақ белімізде. Енді сол қолымыз көтереміз, оң жақ. 1, 2, келесі 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді алға 2 рет, артқа 2 рет еңгейміз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Болды, келесі жаттығуымыз, аяғымызды ашындырамыз. Енді сол жақ қолымызды оң жақ аяғымызды ұшқа тигіземіз, оң жақ қолымызды сол жақ аяғымызды ұшқа тигіземіз. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Бұл келесі жаттығуымыз. Аяғымызды алға созамыз. Оң аяғымызды, сол аяғымызды артқа, алға артқа. 1, 2, секіріп қалып, ауыстырамыз. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Енді сол жаттығуды оң жаққа, сол жаққа қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Осымен бізде дайындық бөлімі аяқталды. Енді біз негізгі бөлімге көшеміз. Ол үшін біз баскетболға арналған бейімделген жаттығуларды үйренеміз. Мен сіздерге қазір көрсетем, бір-екі жаттығуды, сіздер оны 5-6 рет қайталап жасайсыздар. Ал бастаймыз. Енді бір орыннан жүгіріп келе жатып, бір орыннан көп топтау. Тағы бір рет қайталайын. Жүгіріп келе жатып, бір орыннан көп топтау. Енді жүгіріп келе жатып, бір аяққа топтау. Тағы қайталаймыз. Жүгіріп келе жатып, бір аяққа топтау. Оны 5-6 рет түрде өздерің қайталай бересіздер. Мен сіздерге бір-екі рет көрсетем, өздерің қайталайсыздар. Енді жүгіріп келе жатып, екі аяққа топтау. Секіріп топтау. Тағы бір рет қайталап көрсетем. Жүгіріп келе жатып. Ал құрметті оқушылар, біз қазір енді орнымызға тұрып топпен жұмыс жасаймыз. Менің қолымда баскетбол добы. Сіздерде баскетбол добы үйде болмаса, жай басқа допты алуға болады. Жұмсақ, кішкентай доптарды, әдейі кішкентай балаларға арналған доптарды үйде жұмсап алып ойнауға болады. Мен сіздерге көрсетем, сіздер соны менің артымнан қайталап жасайсыздар. Ал ең бірінші жаттығу допты солға көтеріп, оң қолға беру. Басымыздан жоғары. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тағы қайталаймыз. 1, 2, 3, 4. Енді осы жаттығудан кейін келесі жаттығуымыз топты оң қолдан сол қолға, сол қолдан оң қолға кезек-кезек лақтырып пас береміз. 1, 2, 3, 4. Осылай жасай береміз, ақындап жерге түсіріп алмай. Кезек-кезек ұстамаймыз. Осы жаттығуды 1 минут, 2 минутта қайталауға болады. Бұл баскетбол ойын кезінде өздеріне ыңғайлы болу үшін, командаласына пас беру үшін, жеңіл допты алып жүру үшін қолдануға болады. Топқа қарамай, басқа әріптесінде ойнап жүргенде осылай допты алып жүріп, пас беруге болады. Ал жақсы оқушылар, енді келесі топпен жасалатын жаттығулар. Топты белден айналдырып жүргізу. Жасаймыз, бір. Бұл жаттығуда да бір-екі минут топтамай, асықпай жасауға болады. Қолымызда тұрып. Ал енді допты жоғары көтеріп, басымыздың үстінен айналдыру. Келесі қайдан болуға болады. Бұл жаттығуда да бір-екі минут топтамай айналдыруға болады. Енді келесі жаттығуымыз топты аяқтың ортасынан өткізу айналдыру. Ол үшін қартылай отырамыз да, асықпай. Осылай қайталаймыз. Енді біз баскетбол ойын кезінде командасымызға допты пас беруді үйренеміз. Осын, алға, бір. Спиринт артта. Алға, бір. Алға. Пас береміз. Осыны қайталай береміз. Енді пасты бастан асыра беру. Жоғарыдан алға пас береміз. Пас береміз. Енді бір орнына тұрып пас беру болады. Лақтырлар. Бір қадам алып жүреміз. Осы жаттығуларды 1 минут, 2 минут қайталаймыз. Енді құрметті оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Енді біз қазір видеоның соңында
үйге тапсырма болады, соған қарап дайындаласыздар. Үй тапсырмасы. Баскетбол ойынның қауіпсіздік ережесі. Баскетбол ойынның ережелері. Дамыту жаттығулар кешені. Сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.